Адал шоу сыбайлас жемқорлыққа қарсы марафоны Сарысуда жалғасын тапты. Ауданда біздің мақсат сыбайлас жемқорлықсыз болашақ атты ауқымды форум өтті. Бұған дейін Жамбыл Талас аудандарында өткен марафон Жаңатаста жалғасын тапты. Форумға Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Жамбыл облысы бойынша департаментінің басшысы Мақсұт Нәлібаев пен Жуалы ауданынан келген делегаттар қатысты. Жалпы біздің Қазақстан Республикасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жүйелі түрде жұмыстар жасалып жатыр. Соның нәтижесінде байқасаңыздар, 2015 жылдан бері жүйелі түрде сыбайлас жемқорлық деңгейі біздің республикамызда төмендеп келе жатыр. 2015 жылы 3000-нен аса лауазымды тұлғалар сыбайлас жемқорлық тұрғысынан жауапкершілікке тартылса, бүгінгі 2017 жылы оның саны 350 адамға дейін 350 адам шамалы қысқарды. Жастардың құқықтық мәдениетін қалыптастыруды мақсат еткен марафонға 100-ден аса жергілікті жастар атсалысты. Іс-шара барысында Талас ауданы табыс еткен «Адал жол сыбайлас жемқорлыққа қарсы марафон» кітабы Жуалы ауданынан келген делегацияға ұсынылды. Сондай-ақ Сарысу халықтық театры «Жемқорлық түбі қорлық» атты көріністі сахналап патриоттық әндер шырқалды. Маржан Есенқұлова, Ардақ Махатов, 77 News.